Галкин ауылында кейінгі 2 жыл ішінде барлық әлеуметтік нысан күрделі жөндеуден өтті. Мектеп, дәрігерлік амбулатория, мәдениет үйі жаңарды. Спортқа әуес оқушылар үшін алып кешен бой көтерді. Халықтың тұрмысын жақсарту мақсатындағы жобалар ауыл ел бесігі бағдарламасының арқасында жүзеге асты. Түрленген елді мекеннің тіршілігін әріптесі Ақмарал Есімханова көріп қайтты. Нұрсұлтан Серікбаев Галкин ауылының тумасы, жоғары оқу орнын тәмамдаған соң туған жеріне оралды. Бүгінде жас маман жеткіншектерді спортқа баулып жүр. Бұрын енді не болған жағдай болған жоқ. Школда жаттығы жасап жүрдік, ада жаттығы жасап жүрдік. Спорт кешен салынғаннан кейін өзімізге күшті, балалардың көздері ашылды. Осына тренировканы істейміз, үш группам бар. Сол алда қойған мақсатымыз енді Қазақстан Республикасы чемпионатына шығу, Азия. Кеше мемлекеттік бағдарлама бойынша жуырда бой көтерді. Қысқа мерзім ішінде қазақ күресіне қызығушылық танытқан жеткіншектердің саны күрт өскен. Олардың арасында ел чемпионаттарына жолдама алғандар бар. Қазақша күреске келу мақсаты кім есті алу, күреске 5 сыныптан баса қатысып жүрмін. 5 жыл болды қатысып жүргеніме. Мен облыс чемпионаттарын жеңдім, район чемпионаттарын жеңдім. Тозығы жеткен мәдениет үйдің ғимараты да жаңғырды. Нысанның жылу жүйесі шатыр ауыстырылып, концерттік зал жаңартылды. Осылайша оқушылар үшін шығармашылықпен айналысуға қолайлы жағдай жасалды. Жиындар концерттерді жаңа ошақта өткізуге де мүмкіндік бар. Жақсы дегенен басқа нәрсе айта алмаймын. Бәрі қатысады. Қандай бір жиын болсын, концерт болсын, би болсын, осында өнер болса осында кеп қатысады. Ендігі мақсат тұрмыстық қалдықтарды жинауды ретке келтіріп, көшелерге жарық шамдар орнату. Бұл мәселелерде жуық арада шешімін таппақ. Абаттандыру жоспары аясында Галкин ауылында осындай қоқыс тастау орындары пайда болды. Бұл контейнерлер пластик қалдықтарын жинауға арналған. Әзірге елді мекеннің 3 көшесінде осындай 9 контейнер орнатылды, ал алдағы уақытта олардың саны 30-ға дейін жетпек. Елімізді дамыту үшін әр азамат заман талабына сай болып еңбек етуі тиіс. Бұл туралы мемлекет басшысының жолдауында айтылды. Алдамаған ел құрамыз десек, халықтың тұрмысы да жақсаруы тиіс. Ауыл ел бесігі бағдарламасы бізге өте бір үлкен жақсы жағынан тиімді болды. Бір жылдың ішінде ауылымыз, бір-екі жылдың ішінде ауылымыз жаңарып шықты. Бүкіл бұрынғы болған проблемаларымыз қазір жойылды, айтуға болады. Өңірде ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша 2025 жылға дейін 200-ге жоқ ауылдың инфрақұрылымын жақсарту көзделген. Биылдың өзінде 85 жоба іске асырылды. Ақмарал Есімханова және Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар.